Ертең Алматыда дөбірлі дода. Қазақстан мен Украина шахматшылары кездесет. Екелдің әйелдер құрамаларының достық ойыны 28-не өз мәресіне жетпек. Киевтен келетін әйел спортшылар Фиденің әлемдік рейтингісінің жоғарғы қатарларындағы ойыншылар. Атап айтқанда Наталья Жукова, Инна Гапоненко, сонымен қатар Юлия Осмак, Ольга Баби және Евгения Долуханова. Осындай деңгейдегі кездесуді біз алғаш рет ұйымдастырып жатырмыз, дейді Қазақстан шахмат федерациясының атқарушы директоры Ирина Грищенко. Қазақстан шахмат федерациясы мен Есенов атындағы ғылыми білім беру қоры ұйымдастырған ойын свенингендік жүйемен 5 тур бойынша өтеді. Матчтың бас төрешісі фиде арбитры Сергей Ким. Ал Қазақстан құрамасының абыройын 20 жасқа дейінгі қыздар арасында әлемнің күміс жүлдегері Жансая Әбдімәлік, әйелдер арасында Азия чемпионатының күміс жүлдегері Гүлісхан Нақпаева, бүкіл әлемдік шахмат олимпиадасының қола жүлдегері Шолпан Жылқайдарова және 18 жасқа дейінгі қыздар арасындағы Азия жеңімпазы Әсел Серікбай қорғайды. Бапкерлік стратегия тұрғысынан әлемнің шын мәніндегі ең мықты шахматшылармен кездесулер біздің қыздарымызға кәсіби жетілуге, дамып өсулеріне күшті серпін береді, дейді Қазақстан әйелдер құрамасының бас бапкері Рустам Хуснутдинов.